Мен ұстазбын, мәңгі бағым сақталған, мен ұстазбын, ана үмітті ақталған. Мен ұстазбын, адал еңбекті бекіткен, мамандығым ел алдында мақталған. Ұстаз болу мақтанарлық жетістік, ал студент мен егетін егістік. Әр күнімде түрлі қызық дән жатыр, есеп, кесте, зат есі мен етістік. Колледж маған күш беретін қабырға, кітап байлық шақыратын сабырға, тақта, қалам, қағаз, біткен серігім, егін үшін білім берем тамырға. Әр минутым қымбат тұрар алтыннан, уақыт кейде тартып кетер алқымнан. Ұстаз үшін қиын емес ештеңе, ең бастысы ниетті алға талпылған. Үздік ұстаз болу басты арманым, білім беріп, салу тәртіп салмағын. Әр оқушым менің жеке әлемім, білім болса тауып олар қалғаның. Ұжым тату әрбір ұстаз. Құрметті студенттер, я хочу вас познакомить с шанраком, с его функцией. Итак, это таблица, которая предназначена только для глагольных слов. Вы знаете, что глаголы имеют различные формы. Калаурай, шартарай и так далее. Здесь в этой таблице я не показываю разделение шахтара, а показываю слова, которые напрямую не переводятся. Допустим, слово «хочу» он переводится как «калау», но в некоторых предложениях его как «калау» применять не получится. Поэтому необходимы суффиксы и окончания. Итак, допустим, вот слово «смог». Я смог, допустим, купить машину. Сатып алу купить, у убираем, добавляем или а, или е, или краткое, вспомогательный глагол алды и жыктык жалгау, кто это смог купить. Допустим, я мен машинаны сатып ала алды мы это я. Ну, допустим, хочу, слова формы, хочу пойти в кино. Кинога бар, убираем бар, г, м, келеде. Давайте мы пойдем в кино. Кинога бар айык. Давайте я пойду в кино. Кинога барайын. Ну и вот так вот может работать наш шанрак. Как оно отражается в предложениях? Я хочу купить новый ноутбук. На первой строчке пишем предложение на русском языке. Далее нижняя строчка у нас словарная работа. Берем со словаря слова. Третья строчка грамматическая, четвертое правильное построение предложения. Итак, начинаем работать. Я мен купить сатып алу новый жаңа ноутбук. Здесь слова стоят в начальной форме, но для того, чтобы переделать их в правильную форму предложений, то нам необходимо поставить вопросы на русском языке. Кто я, что делать хочу купить, какой новый, что ноутбук. Нам вот эти вопросы помогут в составлении новых слов в падежных окончаниях, в грамматических окончаниях. Как это делается? Я, мен, это есмдык, местоимение, он не меняется. Купить хочу, в данном варианте хочу купить. Слово хочу мы берем из шанрака. Хочу, корень, плюс г, к, плюс тәуелдік жалгау, вспомогательный глагол келеде. Переписываем его вот сюда. Вот у нас схема, которая относится к хочу купить. Сатып алу это купить. Работая с глаголом, мы букву у убираем и вставляем этот глагол без буквы у в корень. Подбираем подходящий суффикс, подбираем личное окончание, тәуелдік жалгау, кто еще в данном варианте я, и вспомогательный глагол келеде остается, не меняется. У нас получается сатып алғым келеде. Так, далее. Новый ноутбук. Жаңа, новый, прилагательный. Прилагательное в данном варианте не усилительной формы, не сравнительной формы. Поэтому он также остается жаңа. И ноутбук, русское слово, оно не меняется, так и остается. Но
здесь у нас стоит табыс септык, получается наубукты, не на наубукты. Ну, вот третья строчка, здесь уже сразу мы показали, что глагол стоит в конце предложения. Сатып алгым келеді. Мен местоимение впереди, у нас получается такое предложение. Мен жаңа ноутбукты сатып алгым келеді. Ну вот работа эта выполнена. Предлагаю вам самостоятельно придумать русские предложения, попробовать конструктивно перевести, и желаю вам удачи. Колледжде қазақ тілін білімдерін тексеріп жүргізілген зерттеулерден кейін ауызекі сөйлеу тілінде әлсіз жұмыстар анықталды. Бұл актуалдық мәселелер. Колледждегі балаларда біз тілді меңгерудің жеткіліксіздігін байқаймыз. Балаларға қарапайым ұсыныстар жасау бойынша өз бетінше жұмыс жасау қиын. Олар мойындағандай, мен сөйлемдерді ауызша тез құра алмаймын, өйткені грамматика мен етістіктердің әртүрлі формалармен жұмыс істеу қажет. Балаларға қарапайым күнделікті сөйлемдерді автоматты пайдалану жоқ. Қарапайым қарым-қатынас үшін етістіктердің әртүрлі формаларын қолдану. Мысалы, сатып алсын, мүмкін ертең мен жұмысқа барамын, мен жабдықты жөндей аламын, қазір кітаппен жұмыс істегім келеді, және тағы басқалар. Шаңырақты қолданамыз. Оның ішінде смог деген кір сөзді алып, және де схеманы көшіреміз. Схема түбір АЕХ-қа көмекші сөз алды, қосу жүктік жалғау. Мысалы, бару о алып тастаймыз да, бар деген түбірді, осы түбірдің орнына қоямыз. Бара, алдым, жаза, алдым, орындай, алдым. Пусть деген түбір, сын, мынау схема, мынау күрт сөз, барсын, орындасын. Арғай сөйлемде пусть Дима сходит к мастеру, бірінші жол ол орысша сөйлем. Осы схема, осы кестене үшін керек. Осы жерде балалар септіктерді алады, жүкті жағалың жағаларын алады, тәуелді жағалын алады. Және бәрі осы дайын жетістік сөздер бар, кейбір ережелері бар мұнда. Ал сөйлемді құрастырғанда бірінші жол ол орысша сөйлем, екінші ол сөздік пен жұмыс. Және де надо деген схемасын аламыз, пусть деген жанрдың схемасын алып, осы етістік сөзін жинақтаймыз. Мысалы, барып келсін, ашу керек деген сөз. Және де етістіктерді қосамыз. Бесінші жол, ол стилистика деген жол. Мысалы, мұнда мақал мәтелмен ауыстыру керек болады ма, қанатты сөздерді қолданамыз ба, осы сөйлем, осы мәтінге келе ме, жоқ па деп қарастырамыз. Как будет смог пойти? Бара алдым. Не смог пойти. Бара алмады. Все отлично, здорово. А как будет пусть? Не идет. Так. Барма. Здорово. Хотел пойти. Бары. Марма. Ты сможешь показать, как ты образовываешь глагольные формы с казахского на русский? Как ты используешь шанрак? Да, смогу, например, на слове тексерем. Мен тексерем амадым. Я не смог проверить. Мен тексерем алдым. Я смог проверить. Мен тексерем алмаймын. Я не могу проверить. Здорово. Ты училась в школе. Хорошо. Как ты относишься к шанараку сейчас? Ну, шанрак — это такая таблица, в которой собраны большое количество правил и удобно ими пользоваться. Ну вот ты сможешь строить диалоги? Да. Форм стало еще больше, да, применяем? То есть заставь, ты можешь сказать, папа, я это сделаю, ты уже можешь, да, включить в свой диалог? Да, потому что все формы написаны. А рекомендуешь в школе? Да. В каком классе? Ну, например, с 5 класса можно уже вводить. И все просто по формам поставлять глаголы и окончания. Спасибо большое. Спасибо. Шанрак кестесін қолданып, балалар диалог жұмыстарын көше алады. Бұл жүйе өте өзекті және ұзақ уақыт сұранысқа ие болады.